YouTube каналыңыздың дамыған қаласаңыз, мына жеті қателікті жасамаңыз. Ассалаумалейкум, құрметті оқырмандар. YouTube-ты жаңа бастаған ютуберлер, тіпті YouTube-пен бірнеше жыл айналысып жүрген ютуберлер жіберетін қателіктер бар. Сол қателіктер жайлы осы видеода айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Достар, менің видеоларымды қараушылардың көп пайызы арнама тіркелмей қарайды екен. Дәл қазір менің арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп алыңыздар. Алдағы уақытта бұрса біраз пайдалы ақпараттар шығып отыратын болады. Ютуберлер жіберетін ең бірінші қателік ол YouTube каналыңыздың немесе видеоның ссылкасын достарына және таныстарына жіберуі. Олар сіздің целевой аудитория болмағаннан кейін видеоларыңызға өтіп, алғашқы 5-10 секундын қарап, және лайк басып шығып кету мүмкін. Яғни сіздің видеоңыз оларға шынына келгенде қызық емес болғандықтан толық қарамайды. Бұл процесс сіздің видеоңызды рекомендацияға кету алгоритмімен шығарып жібереді. Сіздің видеоңыз қызықты болатын адамдарға жіберсеңіз болады. Екінші қателік: өз видеоңызға лайк басып просмотр жасамаңыз. Оның берер әсері жоғарыда айтқаным сияқты алгоритмге әсер етеді, және сізде америкалық YouTube-қа арналған канал болса, сіздің тұратын жеріңіз Қазақстанға көрсетіліп те кетуі мүмкін. Қай жағынан қарасақ та кері әсерін береді. Үшінші қателік: ол спам жасау. Видеоның ссылкасын түрлі группаларда немесе чаттарда қолдап кетіндер лайк басындар деген сияқты өтініш сөздермен бөлісу. Сол арқылы просмотр келсе, одан әрі рекомендация кетуі екіталай. Егер каналды жаңадан ашқан болсаңыз, және де 0.5 болып тұрса, осылай спам жасай отыра жинаймын деп әуре болудың қажет жоқ. Егер видеоңыздың сапасы жақсы және обложкасы қызықты болатын болса, YouTube сіздің видеоңызға 100% показ беретін болады. Төртінші қателік: каналда видеоларды өшіру. Егер каналда көп видеоларды өшіріп тастайтын болсаңыз, каналда келесі салатын видеоларыңыз рекомендация кетпей қалуы мүмкін, және бұл әрекеттің кері әсері болады. Егер де видеоларыңызды ешкім көрмеген қаласаңыз, жай ғана ограниченный доступқа қоя салыңыз. Және сіздерге өз тәжірибемнен кеңесім, видеоларды өшіру міндетті болып жатса, 24 сағат ішінде тек бір видео ғана өшіріп жүріңіз. Сол кезде кері әсері аздау болады, немесе мүлде әсер болмайды. Бесінші қателік: күніне көп видео салу. Егер каналыңызда күніне көп видео салатын болсаңыз, YouTube спам жасап жатыр деп ойлап қалып, каналыңызға показ бермей қояды. Сәйкесінше ешбір видеоңыз жақсы просмотр жинамай қалады. Бұл ереже ұзақ видеоларға арналған. Егер шортс түсіріп салатын болсаңыз, күніне 3-4 шортс видео салсаңыз да болады. Екеуі екі түрлі алгоритммен жұмыс істейді. Алтыншы қателік: тәртіпті ұстанбау. Яғни бұл дегеніміз видеоларды графиксіз сала беру. Видео қанша салсаңыз да YouTube сізден тұрақтылықты қалайды. Аптасына бір видео салсаңыз да белгілі бір уақыт немесе күнді белгілеп қойып салып жүріңіз. YouTube тәртіпті ұнатады. Мысалы, бір аптада сіз 4-5 видео қалай болса солай уақытына қарамай салып тастап, келесі апта тек бір видео салсаңыз, сәйкесінше YouTube видеоларыңызға дұрыс показ бермейді. Жетінші қателік: видеоларыңызға сағат жинау үшін түрлі аккаунтпен кіріп, өз видеоңызды қарамаңыз. Просмотр саналуы екіталай, саналған өзінде де арғы рекомендация кетіп, целевой аудиторияға көрсетілмей қалады. Осы жеті қателікті міндетті түрде ұстанып жүріңіздер. Ақпарат пайдалы болса, осы видеоға лайк басуды және YouTube достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға рекомендация тілеймін.